Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve men vela subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kurmetli cemaat, bugünkü vaazımızın takribi bu hadis ilmi. Biz ötken derslerde kırsbe jasap, gene olsa hadis iliminin negizlerini, bu iliminin atavları, осылардан тоқталып өткен болатын. Бұл мен шұғылданудың үкімі қандай болады, соған тоқталып өткен болатын. Бүгін осы хадис ілімінің түрлерін өтеміз. Жалпы бұл хадис ілімі өз ішіне қандай ілімдерді алады? Осы нәрсеге біз тоқталып өтуіміз керек. Жалпы бұл қазіргі аталған ілім тікелей хадис іліміне қатысты ілімдер. Бұл ілімдердің арқасында біз сол хадистің бізге қолымыздағы хадистің қаншалықты дәрежеде екендігін біз ажыратып білуге мүмкіндік болады. Өйткені бізде бірақ нәрсе бар, бұл хадистің қаншалықты дәрежеде екендігін білу, ол осы салада жазған ғалымдардың еңбегі ғана. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге айтқан жоқ, мына хадисім сахих болады, мына хадисім әлсіз дағиф болады деген жоқ. Өйткені бұл ілім өзі пайғамбардың заманында белгілі бір ережеде, қағидада болған жоқ. Өйткені бұл заман өтумен, пайғамбардан алыстаумен, сахабалардан алыстаумен бұл ілім қалыптасты. Өйткені қоғамда пайғамбарымыздың атынан жалған сөйлейтін адамдар пайда болды. Біреу өз мүддесін қорғау болды, біреуі өз жамағатын қолдау мақсатында, біреу саяси мақсатта қолдан хадистер жасап, пайғамбарымыз айтты деген нәрселер кірген кезде ғалымдар бұл хадис іліміне ол пайғамбарымыздан жетіп жатқан сөздің қаншалықты дәрежеде екендігін анықтап білуге бар күшін жігерін салып білді. Содан міне хадис ілімі деген белгілі бір пән ретінде оқытылатын үлкен ілім тірі қалыптасқан болатын. Енді осы ілімнің біз негіздеріне тоқталып өттік. Енді бүгін осы ілімді қарасты ілімдердің айтып өтеміз. Осы хадис іліміне қатысты болған ілімнің бірі бұл ilmul cerh ve ta'dil. Yani bu ilmul cerh ve ta'dil degenimizin manası, cerh degenimiz bu adamda jarakattau. Yani bu aradagi maksat, misalı bir muhaddis alim aytat, belinşi öte naşar adam deydi. Yani o kişinin öte naşar deuimen ana kişini jarakattadı. Сондықтан біз иншаллах Алла нәсіп етсе біз бұл ғайбаттың шариғатта рұқсат етілген жеріне тоқталамыз. Өйткені бұл осы хадис іліміндегі осы жарх уат тағдимдағы тікелей қатысты. Өйткені бұл арада адамды артынан баға береді. Айтады бәленше қаззап өтірікші жүрген дейді. Негізі ол сөз ғайбат. Бірақ пайғамбардың хадис сөзін қаншалықты дәрежеде және осы дінді сақтау мақсатында бұл ғайбат айтын түріне жатады. Түсіндіңіздер ме? Ал басқа жағдайда біз адамның артынан ғайбат жасауға болмайды. Ғалымдарымыз рұқсат еткен ғайбаттың бір түрі осы жарх ілімінде. Яғни, мысалы бір хадис маманы айтады, бәленше өте әлсіз адам, немесе бәленше барып тұрған өтірікші дейді. Кейін осы хадисті зерттеген адам жаңағы адамға берілген бағаға қарап отырып хадиске үкім шығарады. Мысалы пайғамбардан жетіп атқан хадис жетті, сол хадисті жеткізіп жатқан адаммен екі ортада мысалы уақытқа байланысты 5 адам болады, 6 адам болады, 7 адам болады сахабимен бірге. Сол кезде осы адамдардың ішіндегі хадисті жеткізіп жатқан тізбектегі адамдардың бірі бәленше әлсіз адам деген ғалымдар баға береді. Замандасы ол адамның жағдайын білетін адам. Кейін бұл уақыт өткеннен кейін бұл хадисті зерттеп келген адам жаңағы бәленше деген ғалымның мынау адамға жарх, яғни өтірікші болмаса хадисі негізге алынбай, сөзі негізсіз деген сияқты баға бергендіктен мына хадисте әлсіз адам келіп жатыр, мына хадистің үкімі әлсіз деген үкім береді. Түсінді ме? Бұны жарх деп осыны айтады. Яғни адамды жаман сипатын айту. Екінші бөлігі жарх уат тағдил, екінші айтады, бұл тағдил деген яғни әділеттеу. Мысалы, мұхаддис бір ғалым айтады, бәленше өте жақсы адам дейді. Міне осы хадистің санаты дедік біз, осы санатта келіп жатқан тізбектердегі адамдардың
Kanşalıkta takdirden adiletti bolgandığın, kanşalıkta derecede jarakat talgandığın ajıratıp bilgen kezde gana bar kadiske hüküm beremiz. Sondan da kadistin özü biz türlerine toktalamız. Kanşaga bölünetindigine. Sol kezde bu narsen sizde kaz jaksılap tüsünüp alayık. Mısalı hadistin özü elsiz dürüs boluğu osı hadistin sanatına baylantı. Sanat degenimiz biz aytta hadisti jetkizip jatkan tizbektegi adamların tizbegi. Hadiste rivayet kılıp bizge jetkizip jatkan adamların tizbegi. Mısalı bir adam özünen kiyinge akırında imamlarımızga kelip jetet. Sol kezde osı aralıktagı adamdardı mısalı келтіретін болса, пайғамбарымыз бір хадис айтты, сол хадисті бір сахаба жеткізеді. Сол сахабадан кейінгі жағдай жеткіз, адамдар естіп, ақиында Абу Дауд болмаса, имам Тирмизи болмаса, имам Бухариға келіп жетеді. Кейін бұл кісі айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мен бәленшеден, ол түгеншеден естіп, хадистер айтады. Кейін осы хадистің арасындағы санатты әрбір адамды зерттейді. Енді осы хадис іліміне қатысты болған ілімнің бір түрі жарық уат тағдир ілімі осы адамдардың қаншалықты дәрежеде жақсы жаман екендігін ажырататын ілім. Егер жарық уат тағдир ілімін білмеу, ол хадиске сіз үкім бере алмайсыз. Хадиске үкімді берудің өзі осы санатта тұрған адамда тізбекте тұрған адамдардың қал жағдайы толық анықталғаннан кейін ғана барып үкім беріледі. Үкім берілмеген хадистер бар. Не сахих, не дағиф деген әлсіз деп үкім берілмеген хадистер бар. Үйткені жаңағы тізбекте келген адамдардың жағдайы толық ашылмағандықтан ол хадистерге үкім бермей тоқтап кеткен ғалымдар. Сіздер ғой. Сондықтан да ол хадис атаулының бәрі зерттеліп, қаншасы сахихты, қаншасы дағиф, қаншасы жаңа деген нәрсе жоқ. Белгілі бір мөлшерге қатып қалған жоқ. Түсіндіңіздер ме? Yani onun içinde canağa ehli hal cağdayı aşılmayı kalan hadiste bırak. Ütkönü misalı bir adam var. Misal Kufalık, bir adam var Yemendik. Yekiyunun atı bir değil. Biri elsiz adam, biri jaksı adam. Bırak yendi osu hadisinin sanatında tizbeginde türgen bu adamın kaysi yekendiği aşır atılmağandıktan hadiske hüküm vermeyi toktap getirdi kalımdan. Sonunda bu jarık tağdil ilimi бұл хадисте келіп, хадисті жеткізіп жатқан тізбектегі жеткізушілердің қал жағдайын анықтайтын ілім. Мысалы, біз бір адамның хадисте санатында келіп жатқан бір адамның жағдайын білу үшін осы жарық тағдилге еңбек еткен имамдардың қол жазбаларына сүйенеміз. Осыған байланысты мына имам не деді бұл адамға? Екінші имам не деді? Сондықтан да бұл хадистің bir adamda sahih ғалымда, bir ғалымда әлсіз болуы бұл заңдылық. Себеп не? Себеп осы жарқ тағдид іліміне байланысты. Мысалы, хадистің санатында bir адам бар. Сол адамды 10 хадис маманы жақсы деп санайған. Бірақ екінші bir тарапта 5-6 ғалым бұл адамды әлсіз деп таныған. Енді мына адамды жақсы деп таныған адамдардың ойын алған ғалым мына хадисті жақсы деп үкім береді де, мына ғал әлсіз деп таныған ғалымның ойын алған ғалымдар бұл хадисті әлсіз деп таниды. Сондықтан да біреуде әлсіз болып танылған хадис екінші біреуде дұрыс деп есептелу бұл заңдылық. Өйткені оны ешкім кесіп тастай алмайды. Сондықтан да мысалы Бухариде бар хадис мысалы Имам Муслимде жоқ. Имам Муслимде бар хадис мысалы Бухариде жоқ. Мысалы Бухари мен Имам Муслимде жоқ сахих хадис Абу Даудта бар. Сондықтан да бір имамда әлсіз дегеннен кейін бітті хадис әлсіз деген сөз емес, бұл мухаддис ғалымдардың жолы бұл емес. Сондықтан да ол Имам Абу Дауд өзінің сунанын жазған кезде не деді? Бұндағы хадистердің барлығы амал етуге жарайтын хадистер, егер амал етуге жарамайтыны болса, мен оны баяндап кеттім дейді. Егер мысалы хадисті тізіп жатқан кезде қандай бір әлсіз өте негізге жарамайды деген хадис болса, оны баяндап кеткенде, ал ондай жағдай баяндаған хадистердің бәрі негізге алына береді деген. Сондықтан да бұл хадис іліміне қатысты болған ілімдердің бірі бұл жарқ уаттақ дейін ілімі. Яғни хадис мамандарының бір осы хадисті жеткізіп жатқан санаттағы тізбектегі адамдардың біріне бағаның берілуі. Жақсы жаман деп. Өйткені біз санаттағы адамдар келген адамдардың тізбегін ажырата алмасақ,
biz hadiske hüküm beremeyimiz. Bırak ki de ikinci bir jağday bolup jatat. Mesal hadisin sanatı sahih bolup jatkan men mätini negizgi asılğa kayşı kelip jatkan kezde bu kezde de hadis alınbaydı. Qarays hadiske batır. Ekinşi jaqta hadisin sanatı sahih. Daje kibir qalımlar bu hadisti durs dep bağalagan. Bırak hadisin asılı mätini bu asıl negizgi kayşı kelip jatkandıktan kibir qalımlar bunu almaydı qanşa sahih bolganda. Nemese hadis kelip jatat, hadis sahih. Bırak ol hadis mansuk bolup jatkan bolu mümkün. Ekinşi bir hadis be. Jana bizde İmam Abu Hanife mazhabında ol takbir algan kezde, rukuka bargan kezde, rukuktan qaytkan kezde, sajdege barada takbir alu, bu mansuk bolgan hadis deb esepteydi İmam Abu Hanife'da. Al bir qalımlarda ol mansuk emes, oğan amal etedi. Sondan da ol hadistin durus, sahih bolu'un özü iştihat. Mesela kibir meselede hüküm çıkarı için İmam Abu Hanife, İmam Şafii, İmam Malikler Allah o kişilerine razı olsun iştihat kıldı. Sol ziyakta muhaddis kalımların iştihatı bu. Kadistin sahih dağıt buluğu. Sondan da bugünkü tanda men bir imamda ustanbaymın, mazhab ustanbaymın deyip o iş negizge saymaydın söz. Mazhab bir fakih kalımının oyun alğan men, almağan men kadisti sahih deyip durgan bir sahih muhaddis adamın oyun aladı. O fakih kalımlarımız bizden nau dualdı kabırganı tol kalak ketken kırpış. Kırpışlerin koy. Sizin kolunuzda bunu izdenip, izdenip, bəlinci uaktınızda sarp kılıp, bunu izdenip, osu dərəcəge jetken kezde, siz jana kırpış kolunuzda misal keltirsek, kırpışınız var kolunuzda. Koyayın deseniz, koyatın yer yok, bərin kalak ketken imamlar. Kolunuzda bir kırpış var, izdendiniz, oktınız, jettiniz, kalın boldunuz, endi ana kırpışta alıp koyayın deseniz, stena tügel kalanıp tur. Qalında qalap-qalap ketken bit, ona kırpışı qoyatın yer yok. Ne istəyisiz? Kırpışı qoyasız da imamların sözünü alasız. Ahli sünnə qalımların ustanımı olsa. Müştahid imamlar məsələni qaradı, iştihat qıldı, məsələni şeşdi, qoydu, keyingi qalımlar keldi. Tolqbay jatqan yerini tolqtırdı da, jañağı neni tolqtırdı bəri. Endi qazı siz bir neni tauıp alsaңız da, on qoyatın yeriniz yok. Bəri qarap ketken. Sondan ol 4 imamımız o bizdin 4 dual sıyaqtı. Bär top qalanğan, orın joq siz baparıp qoyatın. Misal, endi osı hadis ilimine qatısı bolğan ilimlerdin biri bu mağrifatü sahaba. Yani sahabalardı bilmemiz kerek. Sondan da bu İmam Abu Hanifanın köz qarasında jas sahabadan faqih немесе пайғамбарымыздың жанында көп жүрген мәселені жетіп білген сахабаның ойы артық тұрады. Мысалы, Ибн Масудтан бір хадис жетіп жатып, Абу Хурайрадан бір хадис жетіп жатса, бір мәселеде Абу Ханифа Ибн Масудтың ойын алады. Үйткені бұл исламға алғашқы кірген және сахабалардың ішінде фиқ мәселесінде танытты болған имамдардың бірі, мұжтахид имам. Сондан сахабалардың бәрі бірдей фиқ мәселесінде, тафсир мәселесінде иштихат қыла бермеген. Sahabaların içinde kalımları bulan. Kibiri o suhba deydi o. Mesela peygamberde gördü, onun dersine katıstı, odan ilim aldı. Bırak fakih derece için jitken yok. Sahaba bu tanıldı. Biz onu sahaba deyip bölündü. Adamzatların, sahabaların o aspandağı yıldızlar siyah dedi o peygamberimiz olsun. Sonunda biz onu peygamberde gördüğün adamlar retinde kurumdu. Bırak onların bəri bir dey fakih bulan yok. Sonunda da bizde Abu Hanifa mazhabında köp mesele fiqqa qatısı. Osı Abdullah ibn Mas'ud'un medresesine qaytadı. Ütkene Abdullah ibn Mas'ud'u Ali radiyallahu anhu özünün kalifatlığı kezinde Kufa'a jibergen. O kısı Kufa'a kelip sözcerde adamlarga dinde üretu için İmam Abu Hanifaların negizgi şıkkan medresesi bu Abdullah ibn Mas'ud'un medresesinden şıkkandar. Ustazları sol medreseden şıkkan adamdar. Sondan da bu hadis ilimde sahabanı bilu, ol maňyzdy ilim. Ütkene sahabanı bilu bizge bir nerseni ajıratadı. Ütkene hadis peygamberden jetkizip jatkan adam sahaba ma sahaba emes pe? Birinciden. Ekinciden biz aytamız bu sahabalardyň barlygy odul deýdi. Ol adletti dep sanalat sahabalardy içkin zerttewge hakysy jok. Sahaba bir hadis aytdı ma, ol kabıldanat boldı. Endi osı sahabadan keyingi tabiinlardan bastap imamlarımızga deyingi aralık mini osı jer zerttelet adamdar. Ütkene Kur'an'da jäne paygambarımızın hadisinde kelgendikten ol sahabalardyň hal jagdayy ol aşık bolgandyktan onu biz zerttew jürgizbeymiz. Al sahabadan keyingi adamdarga
Бул зерттөө жүргүзөт. Сонтан бул хадис илиминдеги экинчи бир маңыздуу болгон илимдин бир түрү хадис илимине жатат. Бул магрифат сахаба сахабаларды билүү. Сахабаны билүү бул өтө маңыздуу. Бир хадисте мисалы табиғиндер айтат, мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламның осылай деп естигенин естідім дейді. Ал табиғи пайгамбарды көрген бе? Жоқ. А онда қалай табиғи айтып отыр, мен пайгамбардан естідім деп. Ортада сахаба түсіп қалған. Бұл хадисте хадис мурсал дейді. Яғни табиғи бірден хадисті өзі естіген деп пайгамбарға жеткізуі. Мен пайгамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам осылай істеп жатқанын көрдім, немесе осылай деген естідім дейді. Өзі табиғи, а табиғи пайгамбарды көрмеген адам. Осы кезде бұл мұрсал хадис дейді, бұны ортада сахаба түсіп қалған табиғидан жеткен нәрсені, бұны имам Абу Ханифада осы табиғиннің қаліне тапсырады. Егер жаңағы мен пайғамбардан естідім деп табиғи айтып жатқан болса, сол табиғи дінімізде жаңағы жарқ қуаттағы дейді сиққа өте мықты деп танылған болса, оның риуаятын бізде ала береді имам Абу Ханифада. Өйткені имам Абу Ханифада бір сенімді дінге өтірік айтпайтын адамның мен пайғамбардан естідім деп айтуы мүмкін емес дейді. Демек табиғи мен пайғамбардан естідім, немесе пайғамбардың осылай істегенін көрдім деуі дейді, ол жерде бір себеп бар дейді. Не біреу арқылы естіді дейді, не біреу арқылы көрді оны дейді. Сондықтан да ол сахабаны естігелі жатпастан бірден жаңағы нәрсені айта салу ықтимал дейді. Мысалы қазір ішімізде біреуіміз Алладан қорқып, Құдайдан қорқып, өтірік айтудан сақтанған адам пайғамбардан естідім, пайғамбардың осылай істеп жатқанын көрдім деп айта ала ма? Жоқ. Ал енді табиғи болып тұр, бұл қалай айтады дейді? Ол риуаят имам Абу Ханифа сахабадан жеткенде амал ете береді. Яғни істің мәнісін ол сол табиғидің өзіне тапсырады. Демек табиғи көрдім деп, естідім деп жатыр ма? Ол өзі біледі дейді. Сондықтан біз оны аламыз дейді. Егер табиғидің қалы ол жаңа сиққа дейді, немесе садуқ риуаятты қабыл қылушы адамдардан болып саналып жатса болды. Ал имам Шафиғида бірнеше шарт бар, хадис мұрсалды қабылдайтын. Оған да иншалла уақыт жеткізсе біз келеміз. Енді осы хадис іліміне қатысты болған ілімдердің бірі ілму тарихур риуат. Мынау жаңағы хадисті жеткізуші адамдар бар ғой, солардың тарихын білу ілім жатады. Сонда дейді, имам Бұхариға дейді, бір адамды айтсаң дейді, ол адамның қай жерлік екен, әкесі кім, тегі кім, мысырлық па, куфалық па, шамдық па, және лақап аты кім, бірден түгел айтып берген ғой. Мысалы, Абу Ғиса. Абу Ғиса деген кім? Бұл Термезидің куниясы. Ғисаның әкесі деген Термези, имам Термезидің аты, лақап аты. Яғни куния дейді оны арабтарда. Сондықтан имам Бұхариға бір адамның атын айтсаң, оның лақабын айтады, лақабын айтсаң, ол лақап кімдікі екенін білетін болғанда. Сондықтан да бұл рауилардың тарихын білу өте маңызды. Өйткені бір рауи хадисте келіп жатады. Мен бәленшеден естідім, бұл хадистің бәленшеден жеткендігін дейді. Енді хадис мамандары осы зерттеп келсе, жаңа осы хадис риуаят қылушылардың тарихын зерттеп келген адамдар қараса, жаңа мен бәленшеден естідім деген анау адам анадан бір жыл алдын, немесе бұл адам туған жылы қайтыс болып кеткен болып жатады. А ол қалай естіді дейді. Демек бұл жерде үзіліс бар дейді. Қытақ дейді оны. Сондықтан да мынау рауилардың туған жылдарын, қайтыс болған жылдарын білу бұл хадис ілімінде маңызды ілімдерден бірі болып саналады. Өйткені мысалы біреу айтады, мен бәленшеден естідім дейді. Енді хадис мамандар зерттеп келсе, бұл кісі естіген адам 90 жыл туғанда, анау адам естідім деп жатқан адамы 89 жыл қайтыс болып кеткен. Қалай ол естіді дейді? Демек бұл жерде бір ішкал проблема бар дейді. Инқита мұнқат етіп үзіліп қалған хадис дейді. Ал хадис үзіліп қалады екен, оның үкімі әлсіз. Міне сондықтан да рауилардың жаңа хадис жеткізуші адамдардың тарихын білу ілімі бұл хадис ілімінде маңызды болған ілімдердің бірі. Енді осы хадис ілімдеріне жататын тағы бір ілімнің түрі бұл ілму мағрифатул әсмә уәл куна уәл әлқаб. Мысалы жаңағы риуаят қылушы адамдардың есімдерін, жаңағы куняларын және лақап аттарын білу керек ілімі жатады. Мысалы бұл жөнінде ғалымдар бірнеше еңбектер жазып кеткен. Мысалы бәленше дейді, оның лақап аты кім, куниясы дейді, куния деген араб тілінде бәленшенің анасы немесе бәленшенің әкесі деген атпен аталады. Мысалы мен Раян деген қызым болса, мені куниямен Әбу Раян
Yani Rayyan'ın akisi deyip atayken boğun. Bunu Araplarda Kunya deyip. Mesela Abu Hurayra dedi o. Neyse Hurayra degen na Mısık'tın kişkentay balasına aytadı. Sütüp ol jeğine, kümdeyi na jeğine sağıp jüretin boğun da Abu Hurayra. Onun adı neyse Abdurrahman. At koyuyor Abdurrahman. Abdurrahman sol janağı neyine na jeğine sağıp jüretin. Paygambarımız kuret. Elgi adam önemi Mısık'tın küşüğü na jeğine sağıp. Sonunda dedi ey Abu Hurayra deyip. Ey Mısık, na kişkentay Mısık'tın akisi deyip. Sodan Abu Hurayra atanıp etken. Bunu Araplarda kunya deyip. Umm Salama deyip misal. Sol Abu Muhammed deyip kete beret. Bunu Arap. Sondan da kibir hadiste misal. Rivayatta misal Abu Muhammed demesi. Abu İsmail deyip jatat. Abu İsmail degen kim? Onun atın bilu kerek birinşi. Nemese onun janağı laqab atmen gelip atat misal. Qazaq misal yetikşi, sınıqşı deyip. Sol siyaqtı laqabatı bolat misal. Sondan hadis yetkizip atkan adamların attarı. Yani oların jana kunya attar jana Balenci'nin akesi, Balenci'nin anası degen siyaqtı. Üçüncü jana onun laqabattarın bilu kerek. Sondan bunu bilmeytkeni laqabattın özü Balenci boladı. Misal keltirem, nege bunun mağında? Bu kisinin atı laqa jana kunyası Abu Hurayra. Bu kisi bawırımızdın atı Abu Muhammed. Endi bu kisinin atı negizgi atı İdris, bu kisinin negizgi atı İsmail. Енді менің алдымда бір хадис тұр. Сол хадисте Абу Мухаммед деген риwayat кеп тұр. Мына жерде ағамыздың аты бар, о кісінің аты Абу Мухаммед, бірақ бұның аты Идрис, ананың аты Махмуд. Кейін хадисті қарасам, Абу Мухаммед деген кеп тұр. Енді мен бұны қай Абу Мухаммед екенін ажырату үшін оның атын білуім керек. Бір Абу Мухаммед бар, оның аты Идрис, бір Абу Мухаммед бар, оның аты Махмуд. Ал енді Махмуд Hadis ilimde elsiz diyor da Abu Muhammed ikinci İdris ol turstau da sondan ol ikinin adını ajıratu hadisten kanşalıklı derecede kendini kömek bizet. Misal ki Abu Muhammed Abu Muhammed. Anca da belen bay Abu Muhammed var. Misal eğer sizler olsa Asma ol kunalarga kaytatın dostlar misal Abu Hanifa degen on şaqta adamın atı var. Olsa dağımdan enbeğinizden Abu Hanifa degen on şaqta adamın atı var. Bizdeki Abu Hanifa Nu'man ibn Sabit'ti alamız. El-Zuzi. Al eger ana Abu Hanifa dese bitti ma bizdin Abu Hanifa eken dep tüsünü. Jo, o jerde birnişe Abu Hanifa bar. Bul nerse adamların laqab attarın kulemi. Sol adamın kim ekendigine kömektesir. Sondan da bul hadis ilimine katısı bolgan 4-nji ilimdердин biri bul adamların attarın onun laqabtan. Mine İmam Buhari'lardin muhaddis galimlardin Zerektigi sonuqta adamın kunyasını aytsan atın aytat, atın aytsan laqabın aytatın boğanda. Muhammed desen, Abu Muhammed desen, İdris ba deytin boğanda. Anau İdris ba desen, əlgi Abu Muhammed qoy dep ajıratıp oturatın boğanda. Son, endi osı hadis ilimine qatısı bil ilim bul müşkilil hadis, ilmi müşkilil hadis. Yani hadistin problemalarını bilu kerek adam. Sonunda da adam mınav hadisinin sanatı, Peygamberimizin hadisinin narada yetkizip atkan tizbetli bir sanat deyimiz o. Bu sanatta bilip kana koyu hadis ilimin toluk bildi degen söz emes. Biz janaydı hadisinin sanatı sahih bolu mümkün. Bırak jetti degen söz asıl negizge elsiz bolu jat, kayışı bolu jatkandıkta negizge alınbaydı. Misal men bir arada sizdegi bir okuyganı keltirip keteyim. Sol okuygadan siz bu hadisinin müşkil problemasını bilüdün kançalıklı derecede rol oynaytındığın siz ajıratabilesiz. Misal, İmam Müslim'de mınaday hadis gelip, Kuday kayda deyip soraydı, kün kızdan. Olayda aspanda deyip cevap verildi. Yendi bu okuyga bulay örbeydi. Peygamberimizin bir sahabası koyun bağatın bir kün kız boğan. Kul koyundu kul kız. Satıp alın. Sol bir gün kaskırga koyun jegizip koyup, Әлгі сахаба ашуланды да жаңағы күнді ұрады. Сосын пайғамбарға келіп айтады, «Я Аллахтың елшісі, менде бір күн қыз бар, мен негізі бір құлы азат ету мойнымда еді, соны азат етіп жерсем бола ма?» дейді. Сосын пайғамбар айтады, «Ол мұсылман ба?» дейді, «Маған алып кел» дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оның алып кел дегендегі мақсаты оның мұсылман ба, мұсылман емес пе екендігін білу болды дейді. Түсіндіңіздер ғой оқиғаны қалай екенін. Енді қараңыздар. Ол пайғамбарға алып келді. Пайғамбар оған айтты жаңа қызға Имам Муслимде келген риwayatта былай деп айтады. Құдай қайда дейді. Ал қыз айтады, "Писсама аспанда" дейді. Сосын айтады, "Мына мұсылман екен, қоя беріңдер" дейді. Жақсы. Оқиға осылай болды.
Енді бұл оқиға біздің асылы дініміздің негізіне сая ма, саймай ма соны ғалымдар қарады. Дұрыс, хадистің санат жағынан асақ сахих. Бір екіншіден имам Муслим риуайет етіп отыр. Хадис ілімінде жетік білген мамандардың бірі. Жақсы. Енді бірақ осы хадистің санаты сахих болғанмен, осы мәтіні біздің асылы негізімізге тура келе ме, келмей ме, осыған тоқталайық. Түсіндіңіздер ме? Енді қараңыздар, біздің дінімізде Пайғамбар келгеннен бері бір адамның İslam'a кіруі Құдай қайда деп сұраумен аспанда деп жауап берумен бекілді ме? Жоқ. Егер бір христиан өкіліп келіп мешітімізге, мен İslam қабылдағым келет десе, немесе мен мұсылманмын десе, біз оған Құдай қайда десе, анау аспанда десе, болды сен мұсылмансың деп бара бер деп айтамыз ба? Айтамыз ба? Әлбетте айтпаймыз. А неге жаңа сахихта хадисте келіп жатқан пайғамбардың сөзін алмаймыз? Негізгі пайғамбардың мақсаты ананың мұсылман ба мұсылман емес пе екенін ажырату болды ғой. Неге біз онда адамның мұсылман ба мұсылман емес пе екендігін осы сөзбен ажыратпаймыз? Өйткені бұл біздің негізгі ұсылымызда асылда ол Аллаһтан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елші әлі құлы деп шахадат келтірумен адамның исламдығы ажыратылатындығы ол алғашқы кезден айқын болған еді. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан кейбір ғалымдар бұл хадисті имам Муслим ақида тақырыбында емес, жаңа намаз тақырыбына қатысты жері болғандықтан соған келтірген. Сондықтан бұл хадисті үмметте бүгінгі таңда бауырларымыз айтып жүргендей, бұл хадисті ешкім ақидаға негіз қып ұстанбаған Құдайдың аспанда екендігіне немесе Алла қайда деп сұрауға болатындығы деп айтпаған. Ешбір ғалым айтпаған бұл хадистен бір екі нәрсе аламыз, бір Алла қайда деп сұрауға болатындығына, екінші Алла аспанда деп жауап беретіні болатындығы ешкім айтпаған. Әрбірден соң бұны имам Муслим риуайет еткенмен, бұны имам Бұхари риуайет қылған жоқ бұл хадисті. Демек бұл имам Бұхарида бір себебі бар. İmam Malik'in Muvatta kitabında gelgen bunu kul azat etu takırına koygan, akida babına koymagan. Yendi Ahmad ibn Hanbal'da 7-ci bir rivayet gelet, osıqan qatısı, Sunan-ı Bayhaqi'da gelet. Ne deyit? Bu hadiste bulay deyip soray. Oqiqada. Kudayın kim deyit? Ana Allah deyit. Men kim min deyit? Siz Allah'tın elçisi deyit. Bu koya berinler, buna musulman deyit. Osı nerse bizdin negizimizge sayat deyip, osı hadiste alatınlı kisiler var. İmam Malik'in Muvatta kitabında bulay deyip gelet. Peygamberimiz jana kızdı aldırat deyip. Atashhadina an la ilaha illallah inni rasulullah. Sen Allah'tan ben başka Tangirdin joqtuğuna kualik etesin be? Jene men Allah'tın elçisi ekenine kualik etesin be degen kezde älgi kün kız jan kul kız aytat, "Ya" deyip. Aytat, "Mına musulman eken koya berinler" deyip. Endi osı üç oqiğanın qaysısı bizdin negizimizge say kelet? Jañağı Muvatta'da kelip jatkan qissa men Ahmad ibn Hanbal men Bayhaqi'da kelip jatkan qissa. Tüsinizler goy? Бұл хадистің мүшкілі хадис дейді, хадистің проблемаларын білу керек адам. Сол кезде барып бұл мәселені ашады. Немесе бір хадисті адам сахих деп атса, ол хадис күшін жойған болады. Себептері болады оның. Енді және осыған қатысты болған ілімдердің бірі бұл мағрифату ғарибул хадис. Мынау хадистің бөтен тұстарын білу. Мысалы ол қалай білінеді? Мысалы бір сахабадан он табиғи естіді. Он табиғидан бірнеше адамдар естіп, хадис бір хадис бәлем 10 жол шықты, 10 жолын әрбірінен 3-4 адамнан естіп, бәленбай жол болып кетті. Сахабадан естиді бір адам. Иннамал амалу бинниет. Бұдан естіген табиғи айтады, иннамал амалу бинниет, иннамал амалу бинниет деп ақырында жаңа хадис имам Бухариға жетеді. Иннамал амалу, яғни амалдан ниетке байланысты. Ал екінші бір риуайет қылған жаңа сахабиден Al-ağmalu bin niyet deyip estigen. İnneme degen söz jok. Solay jaŋ etken adamın jattau kabiliyeti, saktau kabiliyeti her türlü goy. Sonunda bir sahabadan 10 şaqtı tabiğin estigenmen, jaŋa tabiğinde de kibir sözden jaŋılısu bolat, kibir sözde umutup kalat, odan keyingi adamda kadisti şala-şala estile. Bırak işinde kibir adamda da jetken jolunda kadis tolık bolat da, mına kadistin bötün ekendigin bilip koyatsız, qalımdar. Сонтан айтып бұл ғарибул хадис дейді. Мысалы бір хадис айтылса, мына хадис дейді, негізден бөлек дейді. Себебін айтып береді. Өйткені осыған қатысты оқиға мынадай жолдармен келген. Ал мынау болса, мынаған бөлек болып жатыр мыналар. Демек бұл хадис ғарибул, ғариб хадис ол ғариб. Оған да хадистің түрлеріне келгенде тоқталамыз. Ілім түрлері хадис іліміне қатысты ілімнің түрлері. Бұл арадағы нәрсе осы ілімдерді білу толық меңгерген кезде барып хадис
Tüm kanşalıkta derecede yekindigin adam köz jetkize alady. Allah Ta'ala yestip bilgenlerimizge aman kılıp etudi nasip etsin. Subhanakallahumma bihamdik. Ve neşhedü en la ilahe illa ente. Ve nestağfiruke ve natubu ileyk.